Достар, ассаляму алейкум, рахмет осы видеоны қарап отқаныңызға. Подписаться басып, лайк басыңыздар, мен қатты қуанамын, риза боламын. Өтініш видеоның астына подписаться деген бар, соны басып қойсаңыздар, лайк. Американдықтар тарихы өте бай, олар дейтін кез келген мейрамды дүркіретіп тойлайтын әдеті бар, өте жақсы көретін мейрамды. Ол көп ұлтты мемлекет, заңды мерекелер бар, мейрамдар бар, иә, біз сияқты, және халықтық мереке бар, және дін жағынан мереке бар. Иә, мемлекет заңдастырылған мейрамдарда ресми түрде демалыс беріледі, қатты төлейді, дүркіретіп төлейді, мен айтып өткендей. Олар Рождествоны өте жақсы төлейді кәдімгідей. 25 желтоқсанда олар Рождество мейрамын тойлайды. Е, бір қызығы, 18 ғасырға дейін Рождество мейрамын тойлауға тыйым салған, тек шүкіршілік мейрамын тойлауға рұқсат берген, е, бұрынғы колонистер. Бірақ 1832 жылы Оклахома штаты ресми түрде Рождествоны мейрам ретінде белгілейді. Кейін 1891 жылы оны ресми түрде барлық штат мойындап Рождествоны тойлайды. Я біз сияқты елка сатып алады, елкіні украшать етеді, неше түрлі сондайлар сатып алады. Один дом қараған боларсыздар, кәдім күшті етіп әрлендіреді ол үйлерін. Олар кәдімгі көршілермен жарысады, кімдікі күшті деп. Бізде жарысамыз ғой тойда, кәдім кімдікі күшті өтеді деген сияқты. Олар Рождествода жарысады. Е, олар Рождествода күшті етіп тойлайды, отбасы болып ең жақын деген адамдармен бірге столға отырады. Е, Құдайға шүкіршілік айтады, Құдайға сыйынады Рождествода олар. Дінге жақын адамдар церковьке барады, шіркеуге. Рождествода парад болады, көшеде гимн айтады, неше түрлі иллюминация болады. Рождествода үлкендер де кішкентайлар да сыйлық алады. Балаларға елканың астына Санта Клаус таңертең сыйлық тастап кетеді, олар таңертең сол сыйлықты ашады, дәл кинодағыдай кәдімгі. Жаңа жыл олар үйде тойлайды, өте айқайлап шулап тойлайды кәдімгі ол мерекені. 31-ден таман 1 қаңтарға олар ресторанда, достармен, клубта, кафеде жаңа жылды тойлайды. Жастар жағын айтады көбіне. Олар қатты шулайды, олар кәдімгі ән айтады, би билейді, кез келген адам сүйісіп кете береді олар. Соңғы минуттар жаңа жылға қалғанда Таймс Скверден 23 метрден үлкен шар лақтырады. Ол жерге минутын ішінде құлайды. Кейбір каналдардан үлкен экрандардан көрсетеді. Халық секунд санап санайды. Соңғы 10 секунд қалғанда халық айқайлап, хормен айқайлайды, санайды. Олар столда көп тамақ дайындамайды, біз сияқты жаңа жылда. Олар закуска, фастфуд пендеде жаңа жылды өткізе алады. Орех, шампан столдың үстінде болса болды олар. Жыл сайын Америкада президент күні деген мейрам тойлайды. Ол ақпан айының 3-ші дүйсенбісі, яғни февраль айының 3-ші понедельнигі. 1880 жылы 22-ші ақпанда барлығы 1-ші президентті тойлаған. Ол президент Джордж Вашингтон. 1865 жылы көптеген штаттарда Авраам Линкольннің де туған күнін тойлаған. Оны да дүркіретіп тойлаған. 19-шы ғасырларда штатта кәдімгі жақсы етіп тойлаған. Кейін олар митингке, жақсы мағынада митингке парад болып тойлайтын болды. 1971 жылы Ричард Николсон, бірінші президентті, барлық президенттердің құрметіне жай ғана президент күнін деп ауыстырды. Яғни енді бірінші президент туған күнін тойламайды, барлық президентке құрметпен тек президент күні дегенді мейрам ретінде қабылдады. Содан бері әр февраль айының әр 3-ші дүйсенбісі понедельнигі ресми түрде демалыс күні болып тағайындалды. Көптеген ақштың азаматтары өздері күшті демалады ол күндері. Супермаркетте неше түрлі президенттердің символикалары сатылып бастайды. Келесі мейрам ол день благодарения, шүкіршілік айту деген қазақша. Ол дегеніміз
Аллахқа, яғни олар Құдайға шүкіршілік айтады, я барлық банағыдай осындай бергеніне, тамағына, мына өмірге дегенде шүкіршілік айтады, бүкіл отбасы болып жиналып. Ол қараша айының 4-ші четвергінде тойлайды. Ноябрьдің 4-ші четвергінде. Сол күннен кейін жайлап Рождествоға дайындалады. Бұл алғашқы мейрам, я 1661 жылы ол кездегі аты Плимут деген штатта тойланады. Кешіріңіздер, 1621 жылы. Қазіргі Плимут, бұрынғы Плимут, қазір Массачусетс деген аты штаттың аты. Ағылшын колонистері осы егін егеді ол кезде ол штатта өте қатты салқын климаты жаман болатын, бірақ 1621 жылы үлкен урожай, егін көп болғанның арқасында қуанып, сол штаттан шүкіршілік деген, Аллаһқа рахмет, Құдайға рахмет деген мейрам пайда болады. Міне американдықтар қол жинап ішінен рахметін айтып жатыр. Ол 1789 жылғы жай халықтық обычный мейрам болатын, бірақ Джордж Вашингтон бұны ресми түрде мейрам ретінде мойындады. 26 ноябрьде, бірақ көбісі спор болды, анау мынау деді, сөйтіп ноябрьдің әр четверг, 4-ші четвергінде тойлау дегенді мақұлдады. Байқағанда индейка дегенді, бұл дәстүрлі тамақ, сол мейрамның тыквенный пирог, печенье картофель, клюквенный соус деген тамақтар осы мейрамның дәстүрлі тамақтары. Көшеде парад болады, шүкіршілік айтады, отбасы болып. 4-ші июль, 4-ші шілдеде тәуелсіздік күнін тойлайды. Олар біз сияқты емес, андай кәдімгі, былай, серьезно, олар кәдімгі жаман қуып тойлайды, былай айтқан, кешір қойыңыздар. 1776 жылы 4-ші шілдеде Америка Құрама Штаты өз тәуелсіздігін алады. Бұл мемлекеттік мейрам, кәдімгі күшті тойлайды олар, өз тәуелсіздігін, олар патриоттар, мен бір видеода айтып кеткенмін. Тәуелсіздік күнінде әрине демалыс болады, бүкіл мемлекеттік организациялар демалады. Осындай мейрамды олар достарымен бірге, кәдімгі отбасы болып күшті тойлайды. Пикникке шығады кейбіреулер, кейбіреулер двордың артында барбекю жасайды, жақын-жақын достарын шақырады, отбасы болып отырады, тіпті көршісін де шақырады. Неше түрлі ярмарка болады, парад болады. Бір сөзбен өте тамаша тойлайды тәуелсіздікті. Салют атады. Деген халықтық мейрамға айтып кетейік, бұлар кейбіреулер демалмайтын, кәдімгі бір тойлай береді. Бұлар қарапайым мейрамды да күштеп тойлайды. 14-ші ақпанда, бізде де кейбіреулер Ден Валентини тойлайды ғой, сол сияқты Америкада дүркіретіп тойлайды. Мемлекетте осындай цветке бояйды, дүкендер, супермаркеттер, бір-бірін құттықтайды, махаббатты, бір-бірін сыйлық жасайды. Телевизор мен радиоларда махаббатқа арнаған кинолар көрсетіледі, музыкалар жүреді, осылай тойлайды, метрода да тойлайды. Бұндай уақыттар кафе мен ресторандар забиты болады, біздің 8 март сияқты. Оған бұрын олар бронируют етеді кафе ресторандарды. Бір-біріне сыйлық сыйлайды, открытка, махаббат жағынан. Біз сияқты шоколад, гүл, тағы басқа. Бұрындар Ден Валентин марципен дегенді сыйлайтын болған, бірақ ол өте қымбат болған, кейіннен карамель сыйлайтын болған. Ой, Хэллоуинді білмейтін адам жоқ болар. Бұл 31-ші қазаннан 1-ші қараша таман күні Хэллоуин мейрамын тойлайды, олар күшті тойлайды ол мейрамды. Осында неше түрлі киінеді, қорқынышты етіп киінеді кәдімгідей. Олар уже 42 айынан бастап кетеді бұл мейрамды. Жүрер тыква, көптеген продюсерлер осындай уақытта, именно осындай уақытта кино шығарады, кинотеатр Хэллоуин ғарына. Бізде білесің, жаңа жылға таман күшті-күшті бизнес показатский сияқты деген кинолар шығып бастайды, сол сияқты Хэллоуин ғарына ужас кинолар шығып бастайды. Кәдімгі еще халықты алдайды бұлар, ойнап алдайды, телевидениелер кәдімгі Америкаға үлкен метеорит театр, ақыр заман болайын деп жатыр деп халықты қорқытады. Әрине прикол ретінде бәрі. Кішкентай балалар үйлерге кіріп неше түрлі тәттілер сұрайды, осындай киініп. 1 апрель, 1 сәуір оларда күлкі күні, біз сияқты бір бірін алдайды, не дейді, оларда да күшті тойлайды олар. Бізде жай өткізе саламыз, сол бір бірімізді бір екі рет алдап қоямыз, олар кәдімгі алдайды бір бірін, ойнайды. Телевидениелер кәдімгі 1 сәуірде ең ақымақ адамдар деп ойнап,
прикол ставить жұлдызды анау-мынау адамдарға. Танитын, танымайтындар бәрі бір-бірін алдайды сол күні, қызық күлкілі болу үшін. Үкіметте алдайды бір кездер, енді темекі сатпаймыз деп, федералды канал, мемлекеттік канал сөйтіп жаңалық шығарған, барлық халық оған сеніп, темекілерін бәрілігін алып сол күні, темек шығаратын компания байып кеткен. Суыр күні, яғни день сурка деген бар. Әр жылдың 2-ші ақпанында төлейді, 2-ші февраль, Канадада төлейді бұл мерекені. Егер суыр өз үңгірінен шығып, өз көлеңкесінен қорқып қайтып кіріп кетсе, онда қыс 6 аптаға созылады деген мағына. Олар өз көлеңкесінен қорқады. Ал шықса, онда көктем келеді деген сөз. Ол мерам Европадан келген. В общем, осы суыр күнінде күштеді төлейді олар. Суырды алып, оны күтеді, үңгірінен шыққанын халық болып күтеді. Келесі мерам ана күні деген бар. Европада ол баяғыдан тойлап жатса, Америкада бұл ресми түрде болмаған. Ол идеяны Джулия Вордхауф енгізген идеяны, ол республиканың гимнінің авторы, ол 1872 жылы болған. Сөйтіп 1907 жылы Филадельфиядан Джарвис есімді кәдімгі митинг жасап, тұрысқан осы мерамды ресми болған қаттығылаған. Неше түрлі хат жазған шенеуіктерге. Сөйтіп 1914 жылы Ақштың президенті Вудро Вилсон кәдімгі указға қол қойған май айының 2-ші воскресеньесі 2-ші жексенбісі күні ресми түрде ана күнін тойлау керек деген қол қойған. Осы күні американдықтар анасымен бірге болады, анасын қуантады, неше түрлі сыйлық сыйлайды. Американдықтардың діндері христиан, олар дінге арналған мейрамдарды да тойлайды. Ол мейрамдардың бірі Пасха. Мынандай күні тойлау керек деген дата жоқ. Көбіне 25 март пен апрельдің соңына қарай соның аралығында тойлайды. Дейн Патрика Ирландиядан келген, 17 мартта тойлайды. Алғаш рет 1762 жылы Нью-Йоркта тойлаған. Көбіне ол кезде ояқта ирландықтар өте көп болған. Қазір күшті Чикагода тойлайды. Оған мыңдаған туристер келеді осы мейрам үшін. Таңғы онда кәдімгі осындай түсте шашат жоғары, суға шашат, осындай түске айналып кетеді. Осындай парад өтеді, музыка тойлайды, ән айтылады. Одан кейін ирландский паптарға келіп, осылай арғай тойлауын жалғастырады. Келесі мейрам, военный мейрам, день поминования, день памяти, соғыста қаза болған әйелдер, ер азаматтарды еске алу күні. Ақшыда көп рет соғыс болды, Ақштың өзінде болмаса да олар жан жақтан Вьетнам, Солтүстік Корея, Оңтүстік Корея деген сияқты Япониямен соны еске алу күні. Ол май айының ең соңғы понедельник күнінде тойланады. Военный парад болады, кейбіреу осы демалысты пайдалана отырып, серуендеуге шығады, пикникке шығады, военный форма киіп, парадта осылай еске алады. Көптеген осындай жалаулар жоғары көтеріп жүреді, бейіт басына келіп еске алады. Президенттің өзі де танымайтын солдатқа келіп өзін еске алады. Келесі мейрам военныйға қатысты, 11 қарашада ветерандар күнін тойлайды. Баяғыда ол мейрамды татуластық күні ретінде тойлаған. Ол кәдімгі мемлекеттік мейрам, оған демалыс күнін тағайындайды. Біздің 9 май сияқты кәдімгі дәл солай тойлайды. Осындай парад болады міне. Оларды да біз сияқты дейін победі тойлайды, бірақ 8 майда олар Япониямен де соғысты. Соғыс біткеннен кейін уже білесіздер, Япониямен Пёрл-Харборға атака жасап, Япония, содан Японияға 2 атом бомбасын лақтырды. Бірақ бұл ресми мейрам емес біз сияқты. Байқағандай, американдықтар кез келген мейрамды дүркіретіп жақсы тойлайды. Сіздерден қатты сұрайтын видеоның астында подписаться деген бар, лайк деген бар, соны басып қоясыздар ма? Өтініш сіздерден.